Ел президенттігіне үміткерлердің үгіт-насихат жүргізу жұмыстарында ешқандай заң бұзушылық әрекеттер орын алған жоқ. Тәуелсіз сарапшылар сайлауалды науқанның алғашқы 10 күндігіне осындай баға берді. Олардың айтуынша, кандидаттар құқығының тең дәрежеде сақталуы мен сайлау рәсімдерінің заңнама талаптарына сәйкес болуы сайлау органдары тарапынан қатаң қадағалануда. Сайлауалды науқанның алғашқы 10 күндігі ойдағыдай өтті. Әсіресе саяси сарапшылар үміткерлердің үгіт-насихат жұмыстарының жоғарғы деңгейі мен қоғамдық комиссия қызметкерлерінің белсенділігін ерекше атады. Алғашқы 10 күннің өзінде сайлау кампаниясына байланысты, жалпы дауыс беруге байланысты, халықты дауыс беруге шақыруға байланысты өте көптеген онлайн эстафеталар, флешмобтар, видеороликтер, онлайн эстафеталар, көптеген постерлар конкурс жүргізіп жатыр. Бұл жағдай сайлаудың науқанның кампаниясының өте жақсы белсенді деңгейде көрінісі болып табылады. Екінші бір ерекшелікке келетін болсақ, бүгінгі таңда орталық сайлау комиссиясының мәліметіне қарағанда бізде 402 шетелдік бақылаушы тіркелген. Шетелдік сарапшылардың байқаушы болуға ниет білдіруі біздегі сайлау науқанына халықаралық қауымдастықтар тарапынан туындаған қызығушылықты байқатады. Сарапшылар шартараптан саяси шараны бақылауға келетін шетелдік ұйымдар алдында абыройлы болуымыз қажет дейді. Компания в целом проходит достаточно стабильно, мы видим. Қазір сайлауалды науқан барысында ешқандай заң бұзушылық әрекеттер орын алып жатқан жоқ. Сайлау құқығы мен сайлану құқығы мұқият сақталуда. Оның үстіне халықаралық байқаушылардың саны да күннен күнге артып жатыр. Қазір сайлауалды науқанның қыза бастағанын көріп жатырмыз. Сайлаушылардың келу деңгейі жоғары болады. Биылғы сайлауалды науқанда әсіресе жастар жағы белсенді. Олар тіпті дауыс беру бойынша рекордтық көрсеткіштерге қол жеткізуі мүмкін. Сарапшылар мұны саяси шараға шақыратын іс шаралардың көптеп ұйымдастырылуымен байланыстырады. Халық арасында дауыс беруге дайын азаматтар саны күн санап артуда. Оған себеп елімізде қазір осы саяси науқанға қатысуға шақыратын көптеген шаралар ұйымдастырылып жатыр. Сондай ақ менің байқағаным, қазір халық арасында азаматтық парыз дауыс беру міндетін барлығы түсінеді. Бұл өз кезегінде сайлау науқанының жоғарғы деңгейде өтуіне ықпал етеді. Сарапшылар сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарының алдағы уақытта да заңнама талаптарына сай жүргізілетініне сенімді. Айдана Сүйенбай, Ұлттық арна.